Енді білім саласындағы былықтар жайына көшейік. Оңтүстік Қазақстан облысында 33 мектеп пен 40 колледж аттестациялық сынақтан өте алмай қалды. Арнайы тексеру жүргізген облыстық білім сапасын бақылау департаменті осындай қорытынды жасаған. Бұл көрсеткіш әлі де толығуы мүмкін, өткен аталмыш ведомство облыстағы барлық оқу орындарын тексеріп бітпеген. Саны бар, сапасы жоқ білім ошақтарының кемшілігі туралы Мақсат Жақсыбайұлының материалында. Облыстық білім сапасын бақылау департаменті бір жылда 150 оқу орнына тексеру жүргізген. Соның ішінде 33 мектеп пен 13 колледж сынақтан сүрінген. Бұған негізгі себеп оқу орындарының материалдық базасының жеткіліксіздігі және мұғалімдердің біліктілігінің төменділігі. Кежегесінен кейін тартқан көрсеткіштер әсіресе Шалғай аудандарда көп екен. 4-ші класстан, 9-ші класстан, 11-ші класстан оқушыларынан біз білімін тексеру үшін бақылау жұмыстары, не болса тестті өткізіп аламыз. Соның нәтижесі енді кейбір мектептерде өте төмен. Сарыағаш ауданында негізі білім деңгейі төмен, Сайрам ауданы, сондай аудандарда енді төмен. Сынақтан сүрінгендердің бірі Сайрам ауданындағы нөмірі 28-ші Ақпай жалпы орта мектебі. Бұл білім ошағына біз де бардық. Үзіліс кезінде сыртта жүрген оқушылардан олардың оқу үлгерімі жайлы сұрадық. Біздің сыныпта 20 оқушы бар. Олардың 7-і үздіктері қатарына кіреді. Қалғандары да оқитындар көп, енді бәрі кеште Майл агент сондай, Одноклассник сондай да отырып оқуға сәл қызығы кетіп қалған сондай. Бәрі оншалық зор деп айта алмаймыз. Сүру тобын көріп директор да тысқа шықты. Шәкіртінің айтқанын жоққа шығарып, ұжымының үлгілі екенін жеткізуге тырысты. Аттестация қорытындысынан 2.18 балды әзер жинаған ұжым басшысы бәрі жақсы деп ақталды. Базарымызда дұрыс, мұғалімдері де жақсы. Ну где-то какую-то ошибку мы пропустили, істеп жатырмыз. 3 жыл 20 орындық білім ошағында қазір 700 бала оқиды екен. Сабақ 3 ауысымда өткізіледі. 40 жылға жуық тарихы бар ескі мектепте 36 сынып бар. Тар бөлмеге тығылған оқушылар әупірімдеп білім алып жатыр. Материалдық базасы жоқ емес, бірақ шәкірттерге жасалған жағдайда жақсы деп айту қиын. Соның өзінде мектеп басшылығы қайта сынақ тапсырудан сүрінбейтініне сенеді. Оңтүстіктің колледждеріндегі білім сапасының да жағдайы мәз емес. Облыста 98 арнайы орта оқу орны бар болатын болса, соның 10-ші аттестациядан өте алмапты. Кемшілікті дұрыстауға 6 ай мерзім берілген. Егер осы уақыт аралығында сын түзелмесе, онда олардың лицензиялары қайтарылатын болады. Әзірге колледж ұжымдары аттестациядан қайта өтуге қызу дайындалу үстінде. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, 7-ші арна, Шымкенттен.